Күн сайын Айна анасына сабақта не үйренген әңгімелет. Бұл ол бірінші сыныпқа барды. Айна 5 баланың ортаншысы, алдында 2 ағасы, өзінен кейін 2 сіңілісі бар. Ағалары қазір күрес үйірмесінде. Айна сабақ құралдарын әлі қызықтап жүр. Мектептен келе сала үй тапсырмасын орындауға отырады екен. Әсіресе сурет салғанды жақсы көреді. Гүл, ағаш, алма, банан. Түрлі түсті қарындаш, альбом және шығармашылықпен айналысып, сабақ оқуға қажетті құралдың барлығын Айна Ақтөбе мұз компаниясынан сыйға алды. Школьный период – это волнительное, радостное время для всех деток. Но в то же время это период хлопот для родителей в каждой семье, где подрастают ученики. Нам бы хотелось, чтобы школьники, а в первую очередь первоклассники, для которых это особенно волнительно, с радостью проживали школьные годы, запомнили. Поэтому наша компания постаралась собрать все, что необходимо первоклассникам, так сказать, укомплектовать их по возможности. Это начиная от ранцев и заканчивая тетрадками, фломастерами, цветной бумагой, пластилином, то есть всем-всем, что будет нужно им на первых порах для комфортного обучения. Айнаның әкесі Самат Жұмағалиев АМК теміржол цехында жұмыс жасайды. Анасы Гүлдана қазір бала күтімімен үйінде отыр. Көп балалы ана 2 ұлы мен қызын сабаққа дайындау қиынға соққанын айтады. Бұл сумканың да бағасы, егер мен санайтын болсам, сабақ құралдың өзінде 25-30 мыңға кетер еді мысалға. Соның орнына мен 2 аяқ киім бантикте запасқа алғанмын. Сумкасы өте тамаша, керемет. Өзіміздің ойымыздағынан асып шықты. Оның ішінде толған осындай баламыздың керекті, нағыз қажет деген затының барлығы бар. Жаңа оқу жылы алдында АМК және Казгеорут атынан оқу құралдарына толы рюкзактарды Көктау, Майтөбе, Аққұдық, Қайыңды және Алтынды ауылдарында бірінші сыныпқа барған 250-ден аса бала алды. Оқушыларды мектеп құралдарымен жабдықтауға компания 6,5 миллион теңге бөлді.